Көңілді кеймен келді қауылға, Кәне шығыңдар достар далаға. Атымызға мінейік, жасыл жайлау көрейік, Өлең айтып бәріміз көңілді балдырған. Көңілді балдырған. Көңілді балдырған. Балалар, апаларың мен аталарыңның тілін алып ақылды болып жүріңдер. Құландарым менің. Қозыларым бауырсақтарын қандай дәмді? Мағанда үйретші. Әрине, ботам. Қыз баласы ас дәмнің түр-түрін даярлай білуі керек. Біз екеуміз құртта жасап, майда шайқаймыз. Алақай! Құлындарым, ауылдамын сағынып қалыпсыңдар ғой. Ой! Досым, әне біреусінен мағанда перш? Ала ғой. Ту!
не деген тәтті, одан да құрт жақсы екен. Дәмді. Эй, ойу, сен қайдан келдің? Оюлар патшалығынан. Оюлар патшалығы дейсің бе? Ол қайда? Тіршілік еріне сән беріп тұрған күлі оюдың ар жағында оюлар патшалығы бар. Асыр салып ойнап жүредім, үстімнен ыстық жауын құйып кетті. Абдырап тұрып қалғанымда, анамның тың қарақлығына ілінбей елге қайтарсын деген сөзін естідім. Көзімді ашқанда, не болғаны өздеріне белгілі, достарым. Менің тынышымды алған сендер екенсіңдер ғой. Сонда сен, күн сайын, оюлар патшалығына оралуың керек пе? Я, достым. Достарым, мына үшік неткен керемет. А, бұл, бұл... Ай! Ай, ай! Ай! Ай, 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 ай! Ай, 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 ай! Ай, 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 ай! Ей, сендер кімсіңдер? Оюмын. Менің атым Мәди. Айзере. Ал мұнда қайда келдіңдер? Астанадан. Оюлар патшалығынан. Бұл біздің жеріміз. Бұл біздің атамыз бен апамыздың үйі. Ей, сендердік емес. Біздің туған атажеміз. Ей, жігіт болсаң, тұрсатын жеріңді айт. Ей, қорада, кешкі тоғызда. Ей, тоғарыңдар. Тоғызға екі минут қалды. Ал біздің жігітіміз әлі жоқ. Саған! Бірінші рау! Ақсерке алға! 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 Бері! Бер келдейім, жақындасаңшы! Алға! Мәди! Ақсерке алға! Ақсерке алға! Женіз біздегі! Ой! О! Мәди! Әжеміз бен атамызды оңай бере салмақ бұсың? О! Енді біздің досымыз. Ата жесін осынша жақсы көретін балалар ғана біздің досымыз болалады. Ендеше достардың құрметіне бегеші. Кәніке! Thank you.
Қара жорға болмаса, бидің сәні келеме. Қосынды көлі кейлесе, қыздың сәні келеме. Қара жорға болмаса, бидің сәні келеме. Қосынды көлі кейлесе, қыздың сәні келеме. Бұл қазақтың ұлттық бие қара жорға. Қара жорға болмаса, бидің сәні келеме. Қосынды көлі кейлесе, қыздың сәні келеме. Қара жорға болмаса, бидің сәні келеме. Қосынды көлі кейлесе, қыздың сәні келеме. Қара жорға болмаса, бидің сәні келеме. Қосетек көйлек кеймесе, қыздың сәні келеме. Қара жорға болмаса, бидің сәні келеме. Қосетек көйлек кеймесе, қыздың сәні келеме. Айзере! Астана өте әдемі қала. Мұнда бәйтерек кешені бар. Ол туралы ел арасында мына таяңыз қалыпты. Ертеде бір алып самұрық құс мидай жазық далада жайқалған саялы бәйтеректің ұшар басына ұя салыпты. Текті құс бір жұмыртқа ғана басыпты. Самұрық азық іздеп ұясынан алыс кеткенде тілінен уыты төгілген жылан ағаш басына өрмелеп шығып жалғыз жұмыртқаға ауыз салған екен. Мұны алыстан жолаушылап келе жатып мәуелі ағаштың саясына тынықпақ болған батыр байқап қалады. Ол аждахаға қылышын сермеп, қорықпастан айқасқа түседі. Жылан айбаттанып батырға тап-тап бергенмен оның күші мен қайсарлығына қарсы тұра алмапты. Қас батыр жыланды қылышымен тілгілеп, жер құштырып, самұрық құстың жұмыртқасын ұяға қайта салған екен. Міне, сол самұрық құстың жұмыртқасын тербеткен мәуелі ағаш бәйтерек ғимаратына айналыпты. Көрпеміз қайда? Достарым, енді не болмақ? Туған елімнен қол үзгенім бе? Ай! Ай! Ой! Ай! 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 Алақай! Ойу, сүйіншіңді берем деші? Оюлар патшалығынан маған сыйлық әкеліп берем деші? Әкелем. Ай! Сен топ етіп, басқа ғаламшарға түсіп, ата мекеніне орал алмай қалсаң, не істер едің? Мен жылайтын едім. Ал мен болсам, ойы досымыз сияқты елге оралар жолды міндетті түрде табар едім. Кеймен келді қауылға, кәне шығыңдар достар далаға.
Атымызға мінейік, жасыл жайлау көрейік. Өлең айты бәріміз көңілді балдырған.